Достар, мен бүгін сіздерге анкетка сайтын көрсететін боламын. Бұл жерде опростар арқылы ақша табамыз. Яғни бұл сайттың жұмыс жасап жатқанына уже 15 жыл болды, бірақ мен енді кіріп тұрмын. Бұл жерде ақша табу үшін ең алдымен регистрация батырмасын өтеміз. Одан кейін осылай emailді подтвердить етеміз. Одан кейін сайтқа кіре берсек болады. Ең алдымен бұл жерде сіздерге осындай бонустар беріледі. 30 адам шақырғанға 15 рубльден береді, яғни 450 рубль. Сонымен қатар мына жерде экспресс опростар бар. Одан кейін профильде өзі беретін опростар бар екен. Мен уже 40 рубльде жинап қойдым. Енді бұл жерде, міне, здоровье, путешествие, мобильный связь, интернет, домашнее животное дейтін, яғни 2 минуттан тұратын 10 рубльдік опростарды өтеміз. Бұл жерде опростар өте жиі келеді, но бірақ бұл жерде сайт 100% төлейді. Мысалға, біз «Продолжить» деген батырманы басатын болсақ, мына жерде осы реферальный нені аламыз. Одан кейін 15 рубльден таба береміз, яғни за каждого привлеченного участника деп жазылып тұр. Сонымен қатар енді, достар, бұл жерде қалай ақша шығаруымызға болады? «Обналичить» деген батырманы басамыз. Қарайтын болсаңыздар, бұл жерде Кивиге және Визаға шығаруымызға болады. Бірақ бұл жерде Кивиге шығарған дұрыс, барлығы өйткені Кивиге шығарып жатады. Минимальный сумма бұл жерде 1000 рубльден басталады, яғни 1000 рубльден шығарасыздар. Мысалға, біреуін анкеттан көрсетейін. «Здоровье» деген батырманы басамыз. Міне, осылай болады. Последний годта не болған, вперед деп орындай берсеңіздер болады. Сонымен қатар былай шығып кетсеңіздер де болады, қайтадан кіріп орындай бере аласыздар. Сонымен қатар, достар, біздің Телеграм арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл жерде, яғни, сайттардың ссылкасын салатын боламын. Яғни соңғы салғаным осы бот Трикс. Бұл жерде Трикс табамыз. «Начать» деген батырманы басу арқылы официальный сайттарға тіркелеміз. «Чек» деген батырманы басамыз. Міне, дашборд деп шықты. Менде 1,6 Трикс бар. Бонус алуымызға болады. Міне, мен уже 1 минут 54 секундтан кейін бонус алады екен. «Реферал» деген батырманы басатын болсақ, бұл жерде бізге 0,5 рефералдан береді. Мына ссылканы скопировать етіп, яғни достарыңызға таратсаңыздар болады. «Вызов» деген батырманы басып көрейік. Бұл жерде минимальный сумма 5 трикстен қылыпты. Статистикасын көрейік. Бұл жерде уже 71 880 адам, яғни, трикс жинаған екен. Сонымен қатар, міне, қарайтын болсаңыздар, 8000 трикс дейді total payout. Міне, достар, бүгін күннің өзіне де шығарып жатыр екен. Amount 5 трикс, 5 трикс дейді. Міне, мына жерде бонустардың өзінде, яғни, істеп қойған екен. Достар, сіздермен болған мен, Бизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табу канал.